Шулпан, Әлбек, Фитрат секілді ірі тұлғалар жайлы естеліктер. Санжар, сонра әмесінің басшылығы олары Шулпандан басшы. Фитрат, бұларының... Шулпан, Әлбек, Санжар, Шығатай Бұрынги, яғни Шағатай кеңес әдеби ұйымы құрылғаннан кейін, бұлардың бәрінің Шулпаннан басқасының бастығы Фитрат еді. Әдебиет, тіл, тарих басқа да салалар бойынша. Шолпан болса, өз жолымен кетті. Шолпан Фитраттың шәкірті емес. Шолпанды мен танимын. Ұзын бойлы үлкен кісі, сары шашты. Жаз күндері көйлек омырауын ашып, дайым еркін кезіп жүреді. Сейіп қалар. Бұл сейгісі қыздарға көрі. 2-3 күн сөзілмәстен ене қашқасын сейіп қалған. Қыздарға тез ғашық болатын. Бір өлін сүйсе, 2-3 күннен дейін тағы басқасын сүйіп қалатын. Бердеге. Тағлим. Көрі. Кескінлікле ортаға шықшын керек. Яраш. Олмаған сен қоғам дертін сынаушы бағытында ортақ шығуын керек. Ондайлармен ымыраға келуге жарасуға болмайды дейтін. Сол бағытта мен Ташкентте студенттер арасында тикан, тікен қоғамдық ұйымын құрған едім. Оның мүшелері арасында Аюп та бар еді. Профессор Саттар, Жаппар және басқалар да болды. Санжар дайымы мәңге кел мәслихат берер. Абдулла Қадир, ол үлкен кісі. Санжар маған әрдайым кеңес беріп отыратын. Мен Навай мектебінде Дәуір, Айдын газеттерін шығарып жүрген кезімде менің жазғандарымды оқып, мұны олай жаз, бұлай жаз деп үйрететін. Отырған уақытымызда қара шашты. Олардың ішінде Фитрат қара шашты, ұзын шапан киіп жүретін кісі еді. Біздің арамызда бір сандық үстінде отырып, әңгімелерін айтатын. Кейін Бұхараға келген кезде Ахмет сарайында отырғанымызда маған Қан деген шығармасының жартысын оқып берген болатын. Бұл Қан шығармасы елде еш жерде жарияланбастан кетті. Кейін ұлт жанашырлары оны Ташкенде шығару мүмкін болмағандықтан бізге жолдады. Біз оны Берлинде баспадан шығартып, Түркістанға жібердік. Біздің ол кезгі қауымымыз жоғары дәрежеде болды. Фитрат ғалым, Шулпан ақын, Әлбек халық ақыны, Әлбектің жазбалары парс тілінде. Шолпанда адамды күйдіретін тіл бар. Фитрат жауаш ілмі тарихи. Фитратта ғылыми тарихи шығармалар. Ислам деген тақырыппен жазылған өлеңдерде бартын. Қар деген шығарларын оқып берді. Бізге қар, яғни керең дейтін өлеңін оқып беретін еді. Ол кісі саясатшы болған жоқ. Мен бұл жаққа келгеннен кейін, 1-2 жылдан соң ол кісіге бір хат жаздым. Еуропада Шиллер, Гете және басқалар ұлттың талап тілектерін жазар еді. Ал сіздерше, гүл, бұлбұл, сүйі, күйі төңірегінде жазасыздар дедім. Кейін қиямат деген кітабын жібергенде, ұлым, мені ойландырдың депті. Мен оны сақтап қойдым. Ол кісілердің жазу сипаттары бір-біріне ұқсамайды. Бүтіндей басқа-басқа. Шолпан отты. От боп жандырады. Фитрат жандырмайды. Ол кісіні ойландырады. Ақыл пікір қосады. Әлбек болса құрал, яғни қару деген соңғы бір өлеңінде құралсыз, қарусыз еш бір ұлт азат бола алмайды деген ойды айтты. Бұл кейінгілерге тәлім болды. Бұл да сонра яваш-яваш башқа шәкілге кірмекке башлаған.
Бату ем Шолпанның шәкірті. Бату Шолпанның шәкірті. Акмал Икрам Фитраттың шәкірті. Ол Илхам, яғни шабыт деген тақырыпта өлеңдер жазатын. Ұлы бабам Навай деп. Бату мен ексін. Бұлар хаммасы осы вақытта Шолпандан басқа Фитраттың тәсірі астында. Бұлардың бәрі Шолпаннан басқа сол уақытта Фитраттың ықпал әсерінде өсіп жетілгендер. Атажан Қажымұтта білем, бір институттың директоры. Олардың арасындағы айырмашылықтар өте зор болатын. Бірақ ол өзгешеліктердің бір-біріне қарама-қайшылық жоқ еді. Араларында тек достық қана болатын. Бір столдың айналасында отырып өлең жазса, мысалы, бірде ақындар Чоқ, яғни уақыт деген тақырыпта бәрі бірдей шағын-шағын өлеңдер шығарып, оны кезекпен оқып берді. Хакимзада біздің жолда емес еді. Яша Шура, яғни Жаса Асабет деп өлең жазған адам. Ғылыми саяси тұрғыдан жетілген кісі емес еді. Ақын еді, бірақ ақындығы басқа жолмен кетті. Ол біздің, яғни фитраттың жолындағылардан емес еді. Вали Қайымхан өз отбасы туралы. Шарқи Алманиядан. Менің зайыбым Шығыс Алманиядан, Лағыстан мен, яғни Польша мен шекара жағынан. Берлинде, Мюнхенде, Венада, Женевасқа жерлерді оқып, жоғары білім алған. Дипломы бойынша экономист. Мен қамаудан қайтып шыққаннан кейін, 1-2 жылдан соң таныстық. Таныштық. Оша елден башыра. Бүтін өмірінің... Сол кезден бастап, бүкіл өмірімізді, әрекетімізді Түркістан мәселесіне бағыштап келе жатырмыз. Хатта ки мен қайсы варларда палан нәрсенің шахарына оның бүлінің ода кішінің алымызды сұрасам, бұл кішідір... Мен мұнда қалалар, адамдар жөнде сұрасам, бұл кісі ол мұндай-мұндай деп, тарихын айтып, картадан көрсетіп береді. Яғни, менің бүтін ішлерімді жазған, мәкелеге көшірген, мәслихат берген рафиқам болды. Менің істерімді баяндап жазған, қағазға түсірген, кеңес берген осы зайыбым болды. Арамызда келісім жақсы, саяси жағынан бір пікірдеміз. Бұл жағынан кереғар нәрсе жоқ. Бұл кісі де Түркістан дейді. Өткен күні пластиктерді қоймақшы болған уақытымда дейді, хабарым жоқ. Мен әр күні мен осы пластикті қызым Биби Сабираға қойып бердім. Мен өткен күні пластинкаларды қоймақшы болып жатқанымда бұл кісі маған. Бұл пластинкаларды қызым Биби Сабираға күн сайын қойып беріп отырдым. Құлағына Түркістан әуезі сіңе берсін деп дейді. Динімге де шүнде сал. Динімні дин тәрбиесін мен жұрттан атам. Мен ұлтыма қалай қызмет етсем, дініме де сондай қызмет етіп келемін. Дін тәрбиесін мен елден ата-анамнан алдым. Менің ханымым христиан. Есімі Ева. Мен әуел бастағы айттым. Сен өз дініңде қалуың керек. Кісі көйлегін өзгерткенмен дінін өзгертпейді деп. Қызым мұсылман. Дін дәрісі берді. Қызым мұсылман. Яшлығынан бастап, жас кезінен бастап оның тәрбиесі әрқашан дін дәрісі, ислам дәрісі. Біздің алдығымыз, ойдан алдығымыз, мемлекеттен, жұрттан алдығымыз тәрбиемізді біздің елде жұртта алған тәрбиемізді басқа ұлттардың өмірі, мәдениеті, жүріс-тұрысы өзгерте алмайды. Жүріс-тұрысы өзгерте алмайды. Біз кім болған болсақ, жұртта, жасырықта, хала осы шекілде қалды. Біз өз елімізде, өз жұртымызда кім болсақ, сол сипатта қалдық. Біз білім алдық, біз саясатшы болдық. Лекен,
біз оны қылдық, мұны қылдық. Әйтсе де біз өз елдік табиғи болмысымызды өзгерткеніміз жоқ.